саламатсыздар ма? Менің аты жөнім Рахматлаева Дилбар Бахрамжанқызы. Болашақ Қазақстанның өркендеуі әрбір отбасына байланысты. Соған орай, біз отбасымызбен бірге Қазақстанның өсіп өркендеуіне өз үлесімізді қосуға әрқашан дайынбыз. Қазақта ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілерсің. Ата көрген оғы жанар демекші. Інімнің әрбір істі дұрыс орындау жолында әкем қасынан тауылып, дұрыс бағдар беруге тырысады. Әрбір ер жігіт болашақ еліміздің қорғаушы тірегі болып өсуі керек деген қағиданы ұстана отырып, әкем інімді таңертең ерте оятып, спортқа баулуға тырысады. Әкем бізге әрдайым шынықсан шымыр боласың деп жаттығуды, адам баласына қашанда пайдалы екенін үйретіп, күні бойы өзінде сергек сезініп жүрегінде бір тәсілі спорт деп айтады. Дене жаттығулары адамның көңіл күйін ғана көтеріп қоймайды. Сонымен қатар қан айналым жүйесінде жақсартады. Шеше көрген тон пішер. Кішіге ізет, үлкенге құрмет. Біз әпкеміз екеуміз әрқашан анамызға қолғабыс болуға тырысамыз. Отбасылық құндылықтарының мәуелі бәйтерегі ол ана. Ана өз ұрпағына дұрыс жолды меңзеп, жақсыдан үйренуге, жаманнан жиренуге, рухани бай болуымызға, халық үшін жанымызды пида етуге септігін тигізеді. Жарқын болашақ білімі мен білігі толысқан, ұлтының терең тарихы мен бай тілінен сусындаған, ойы озық, өрісі кең, рухы биік, талабы таудай жастардың қолында деп атанамыз. Болашақ Қазақстанның даму жолында бізге белгілі бір кәсіпті меңгеруде ақыл кеңес айтудан жалықпаған. Себебі болашақ елдің дамуы біз жастардың қолында екені белгілі. Еліміз қолынан іс келетін ойлы да биік рухты, жігерлі де жалынды жастарының көптігімен ерекшеленеді. Тәуелсіз отанымызда елін, жерін сүйетін, халқына адал қызмет ететін жастардың шоғыры көбейіп, жаңа келбетті жас толқынның өсіп келе жатқанын көргенде, көкірегінде мақтаныш сезімі оянады деп, анам осы жолда бізге белгілі бір істі меңгеріп, болашақ еліміздің өркендеуіне өз үлестерінді қосуға міндетті сендер деген қағиданы қолға ала отырып, тігін ісін толық меңгеру жолында Мақтарал аграрлық колледжіне тігін мамандығына оқуға түсірген еді. Осы мамандықты меңгеру жолында анам өзінің қолынан келгенін үйретуде барын салуға тырысады. Сол себепті де мен еліміздің болашағын өркендету жолында келешекте өз мамандығының шебері болып, қазіргі заманға лайықты тігін цехын ашып, болашақтың Қазақстанына өз үлесімді қосу мақсатында аянбай еңбек етудемін. Ел болашағына үлкен жауапкершілікпен қарауға, елдің ертеңі ертеге айналу үшін ерінбей еңбек етуге, Қазақстанның болашағы үшін оны әрдайым қорғауға, сүюге және ұлттық патриотизмді біз отбасымызбен бірге сақтауға дайынбыз. Болашақтың Қазақстаны іргетасының берік болуына, Қазақстанның әрбір азаматы үлес қосуы тиіс. Ұрпақ рухы берік болса, Қазақ елінің көркейе түсеріне еш күмәнім жоқ.